Бүгінгі күні көлікті қараусыз қалдырудың өзі қауіпті екені бәрімізге мәлім. Міне, темір тұлпары тоналған азамат Ержанұлы да бармағын тістеді. Осы алдындағы жұма күні, яғни сол күні мен осы машинамнан iMac-ты, яғни моноблок тип процессор мен өзім жұмыс істеп жатқан, осы алғаныма шағай болған негізі. Және де MacBook, енді арзан зат емес. Соны сол жұма күні мешіттен келе жатқан кезде осы дәл осы академияға жаңағы сабаққа бір 15 мыңға кіріп шыққанша ұрлап кеткен машинаны ашып. Өнер иесі құны 900 мың теңгені құрайтын техниканың жадында бірнеше әншінің шетелде түсірілген бейнебаянының бар екенін жеткізді. Ойлаңыз, бір клип 5 мың доллардан. Кем дегенде 5 мың доллар. Бұл жерде жаңағы Әлияның екі клипі бар, Саматтың, Рыспанбет екі клипі, Талғаттың бір клипі дегенде бір шамамен бір 4-5-6 клип кетті, шамамен 6 клип кетті, енді алтыны 5-ке көбейтіңіздер. Соншалықты енді зая кіріп отырмыз енді. Бір қызығы, ұрылар көліктің есігін сындырмай ашқан. Ол негізі жау алыстан келмейді деп айтады. Көп айтып отыр, енді ол білетін адамдар шығар мүмкін деп. Сонымен жаңа жапқан кезде пультпен, сигнализациямен соны ұстап алғанда өздері келіп ашып, асықпай алатын алып, салатын салып, сонымен кеткен енді. Режиссер құзырлы органдарға арыз жазыпты. Десек те ол ұрылардың ұсталатынына күмәнданып отыр. Сол себепті жәбірленуші Хедлайнер бағдарламасы арқылы 900 мың теңгені олжалы еткен пайдақорға хабарлама жасады. Аса қадірменді деймін ба, не деймін енді. Құдайдан да, адамнан да қорықпайтын ұрлықшы мырза, не болмаса мырзалар. Енді қайтарам десеңіздер, қайтарасыздар, қайтармаймын десеңіздер, оны Алла қайтарады. Сол себептен ең бастысы жұмысты тиіспеңіздерші ішіндегі. Ол маған ең қажеті сол негізі. Аймақты қоя беріңіздерші, ол келеді ол. Қалай болса да Хедлайнер бұл оқиғаның нәтижесі туралы келесі бағдарламада баяндайтын болады.